Исен мы со студентом туры эфирда, Татарстан хабарлары студия Айгүл Бәдірдинова бүгін программада. Күптен күтілген жеңу, Зенит Қазан командасы жерезінде ең күшті коллектив. Қазан волейболшыларының жеңу шартлығы турында Ильдар Сафиуллин. Законсыз автобусларға тамам күн бүті қам көмлерге тоған қызыл ұт. Жестко карай. Кто бы как бы не оказал. Поймаете меня пьяным, лишаете меня. Үкімет үртінді кімгі шілте білдірінді қам нендей мақсатлар қойылды. Бұлар қоқында Нияз Рахман. Бүгін старт берілді. Телевизорда сөйлейді, шыны ішті менде. Сайлау алды кампаниясы башлануын Татарстан халқы нешік білді. Гүзел әлемі көріп қайтты. Программаны көңілі хабарден башлык Қазанның Зенит волейболшылары жер езінде ең күшлі команда болуларын расылады. Олар узған түнні дүния чемпионатында женді. Холығара ярышта 5-ші тапқыр қотнашулары болса да алтын медаль білен 1-ші мәртебе бөлекләнділер. Волейболдағы ең күшлі хүжімлер хәм женгі кетірген бәхетлі мезгілер турында. Хабаршы Бәсілдар Сафиуллин. Міне ол зор тұрышлық, әзірлік бәрі-бәріне ерішкен жеңі өзденет Қазан ер-егетлер волейбол командасы клублар арасындағы дүния чемпионатына ең жетті мақсатлар қойып барды. Шынки олар үшін бұл спорт шарасы алтын медаль әм кубық яуланмаған бірден-бір чемпионат еді. Бүгін дүния чемпионларын Татарстан президенті Рустам Миниханов та тәбрікләді. Я хотел бы поздравить весь Газпром с победой Зенит Казань. Газпромовская команда, лучшая команда в мире. Аплодисменты. А куратор Рафат Абдулхаевич, ему отдельно аплодисменты. Финалда Зенит Қазан білен Италияның Чевитанова командасы ұшырашты. Италия волейболшылары 3 партияның бірсінде де Қазаннан келген күндешлерге қоршы тұра алмай. Нәтиже 3-0 Зенит Қазан файдасына. Бүгін Қазанда ел спортшысы тантанасында Зенит Қазан ең алдыңғы команда болып танылды. Тәжірибелі волейболшы Максим Михайлов ел лидері. Қуатлаулы ойын ерақ юлдан соң ору талу болса да көңілде барсында ұнаттыра тұрған жеңу шатлығы. Бізде спорт білен шығылену үшін бүтін шортлар тудырылған. Мұнда волейбол білен ешілер. Біз қар вақыт жеңгілер еуларға әзірленебіз. Юғары мақсатлар қойабыз. Міне ол данлықлы Зенит Қазан волейбол командасының музейі. Көргеніңіз ше әлігі көргізме енді қазірдені кубықлар білен шығырын тұлы дерге мүмкейін. Әйінді тоған бірінші кіннен дүния чемпионатынан олып қайтқан дәрежелі әм көптен күтілген кубықта әлігі музейінің ең төрінде орын алашақ. Әйінді мен әмінісі біздің волейболшыларының ойын мейданы. Зенит Қазан командасы бүгінгіне Польшадан қайтуға қарамастан ұзақ ял етерге уақытлары йоқ. Енді 21 декабр күні Чемпионлар Лигасы қысаларында біздің ойыншыларымыз Берлин командасы білен шираттағы ойынын өткерешек. Нәқ мен шул күні волейбол өзегінде дүния чемпионатынан алып айтқан кубықында жанатарларға тәқдим етерге тиішлер. Илдар Сафиуллин, Ринат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Космик масштабтағы сәфәр Татарстан президенті Рустам Миниханов бұй алларда Қазақстанда болды. Президент Байконур космодрома музейінда болып, елімізді ракеталар түзу, космик технологиялар үсіші тарихы білен тонышы. Легендар космонавтлар Сергей Королев әмі Юрий Гагарин мемориал ертларын қорай. Сәфәрнің им тонтаналы мезгілі WorldSkills байрағын космосқа жіберу. Союз Россия космик корабле Байконур космодромынан хауаға көтерілді, әлем февральда кері жерге қайтып, дүнияның 21 елі бойлап саяхат етешек. 2019 жылда Қазанда өткерілешек WorldSkills чемпионатына қойды. Рустам Миниханов экипаж білен оралашып, корабльның стартын қорады. Отправили в космос флаг WorldSkills. И это знаковые события для нашей страны. Это не просто дань какой-то моде, это дань человеку рабочей профессии. Бүгін Россияда ресми рәуіште сайлау алды кампаниясы башланды. Ел президенті болырға тілеуші кандидатларының 90 күн уақыты бар. Шол арада олар өзек сайлау комиссиясына документ тапшырға, тулы көетке агитация алып барыға, күндешілері білен радио һәм телевидениеде дебаттарда қатнашырға хұқықлы. Бүгін татарстанлылар сайлау алды кампаниясы башлану хақында нишік білді. Хәбәршіміз Гүзәл Әлімова көріп қайтты. Бүгін старт берілді. Федерация Советінің Россия президентін сайлауына 18 мартқа белгілеу турындағы қарары рәсми рәуіште газетада бастырылғаннан соң.
Димек, президент Кенефина Дегуаклышлар бүгіннен башлап, үз кандидатурысын түрки һәм агитация үшін башлыяла. Шәһәр урамнарында 18 мартта Россия президенты сайлауын искәртеп бүгін өлмә тақталар қойыла башлады. Йортысы татар телендә, зур сәүдә үзәкләренең фасадларында да шундый ук социаль реклама. Моннан тыш тауыш бирегә чакырып, Казан аренадагы зур экранда да ролик әйләндерәләр. Халык хәбәрдар булсын өчен. Телевизорда сөйлиләр, шуны ишеттем инде. Видел, что люди раздают листовки и все. Кешеләр листовкалар таратканны күрдем. Уртасында біздің екінші тап башлана, и где-то бір февраль уртасында 18 мартқа қайда үшінші тап болачағын. Тауыш беру участоклары республикада 2000 ярымнан артық бұйыл яңалары да істелешек. Иннополи шахарына тоже айрын бір избирательный участок ашабыз. Тіп үшлерлі Россия Узек сайлау комиссиясы башқары, календарда план росланған, партиядан барушы кандидатлар 11-ші ғынварға, өз-өзін көрсәтушілер 6-ші ғынварға қадар сайлау комиссиясына мәғлімет тапшырға тиеш. Гүзел Әлімова, Игорь Романов, Александр Лобанов, Яңа ғасыр каналы. Юлларда аварийлер саны кеми, әмі халакатларда өлушілер орта. Быйыл республика юлларында 393 кишинің ғымыр өзілі. Бұл зур бір ауыл холқына тен. Бүгін хүкумет ертінда юл еру қорқынышсызлығы бойынша зур утырыш өзді. Законсыз автобуслар білен кіреш, рулі артына солып отырғандарға қырыс қорар, көз бояр үшін язалған хисаплар. Рестем Иңнеханов кімдеріні һәм нәрсе үшін тәнқиқке тұтты? Нияз Рахман көріп айтты. Бүгін неге алмаған автобуслар башқаларының бірнеше орнынан қозғала, шулардың бірісі Мұланыр Уахитов Хайкәлі янашасындағы майдан. Қазіргі уақытта береді көргендігінше бірнеше автобус тұра. Мыналар бір әу, екі әу, үш әу, дүрт әу біз бешінігін асонадық. Қазіргі уақытта есеулар қолық жиа, шынысын айтыра керек, мұнды түр транспорт, яқынша бір елға миллиард ярым сумақша ашлы екен. Мұндай автобуслар сағат сайын қозғала, тезірі қан билет бәйесі 300, ләкен олар тиешілі ғлана системасы қан тахометр білен жойланмаған. Өзектен Совет майданынан компрессорлар заводы янашасынан қозғалышы автобус үртушілерігіне өздерін законсыз транспорт деп санамай. Может быть, снизят. Ага, то есть, ну, какой-то организация? Конечно, у нас тур, все, по всей России работает. Лицензии бар, диспетчер алша маршрутқа шыға біздерлер, елына 6 миллион пассажир олар үлішіне туры келе. Если законлы икен утрасын инде, тая бара. А законсыз болса? Ну, шиклендірер инде. Хазіргі вақытта, может, олар более комфортный, может, безопасныйлардыр инде. Мен әлікі вақытта 10 ел өтті инде, шынна вақыттан жерген. Әлік қорқынышы дейінде? Әлік, обычный маршруткаларда қорқынышы жерге, хазіргі ек бұт алар. Я бы свою жизнь не доверил, если. Мен аларға өзімнің тұрмышымны шандырып тапшырыға қорқам, чөнки юл транспорт халакатлары бик көп, ихтибарсызлық, әмінің негізінде ақша ішлеу ята бит. Хүкімет йортында узған кеңешмайда ішкі ішлер министр Артем Хахорин бұл мәселенің зор борчы тудыруына сызықлады. Лицензиясы болғанға қарағанда заказ бойынша халық ташушы бұйыртушылар отышлыра халде алар дәулет муниципаль контролінде түгел шуан көре алардың кімдеріні отыртқаны һәм пассажирлар саны түгел белгісіз. Бұл терроршылыққа қаршы сақлану мүмкінліклерін кеміте. Мы знаем все эти площадки, никаких действий нет. И город должен смотреть, и администрация Казани, администрация Челно. Понятно, у предпринимателей, у них цель одна – заработать больше денег. Мектеп автобусларына да дәғуа зор, хатта руль артына солған келеш отыру шырақлары белгілі. Выявлен ряд вопиющих случаев, это управление. Шондай мисалар бірнеше мисал үшін Ақсубай районында мектеп автобусы ертуісі есірік келеш руль артына отыра салонда 20 бала бола, хатта мында болған ұлыларда аны тоқтатмай. Он если в нетрезвом состоянии сел за руль, там, тем более если автобус, не говоря, какой бы транспортный вид ни был, это же вообще надо жестко карать. Кто бы как бы ни оказался. Поймаете меня пьяным, лишаете меня там, делаете все, что угодно. На самом деле, по-другому нельзя. Бүгін шілте транспорт министр Ленар Сафин ғалекті. Ты вот хорошие эти картинки показал. Как мы будем устранять вот эту тему? Где, в каких районах у нас эта проблема? Где у нас понимания нет? Значит, 200 автобусов проезжают, дорожные это
дорога не соответствует требованиям. Что, у нас маленькие программы, что ли? Гумман юллардағы еменлікні артыру хам улемнер сонан кеметі Владимир Путин куйған бұрышларының бірсе ил көлемінде штраф салуғына түгіл, әқуағыдайларыны бұзмауыны тәмін етерге керек дей ол. Нияз Рахман Чатмахаматов, Йоңаға сырканава. Транснефть Прикамида нефтешкертушейка станция ошылды. Транснефть Прикамида ися нефтешкертушейка станция ошылды. Кавали Бирха Михайловка бір объектлар үшенлігіне тонтаналары өште Татарстан президент Рустам Минханов старт берді. Лойш Хамшистай районындағы станциялар дизель яғылыған Приморск порты юнәлішінде суыртып, оғызу көлемін елына 16 миллион тоннадан 25 миллион тоннаға жеткіргі тиеш. Бұ біздің нефт продуктларына порт қатаба юлаша, үш орынларын болдыра, республика бюджетіна кірімін арттыра. Энергетика кластерын өсіру ел жетекшілігі қойған бұрыш Татарстандағы яңа станция. Север 25 федераль проектының бір үліші. Келесі 50 елға жетерлік газ Қазан янында Богородская газ кудыру станциясы ошылышында Рустам Минханов реконструкцияға шынды бәя берді. Маңа қадар Қазан хәм Тирайын районарға газ жетіп бітмейді. Яңа станция ошылу білен башқала 2 топқырға көбірек көлемді газ білен тәмін ете алашақ. Бұны де мүмкінліклер бері Айзар Шаймарданов маңа қадар табиғи газға мұқтаж болған қатлан білен де ұшырашты. Мене ол табиғи ғына түгіл әттонсы газ жіберу мезгілі үр яңа станция Петреш районының Богородска олы жерлігінде орнашқан. Барысы да автоматлашқан, бары 4 кіші смен ола бішлей. Желап отырмек, но вақыт еткені. Уже бұл вақытларда, вазақ кейларды, қалыққа суық күнлерді бір 10-15 әркін, 10-ар күн болса, уже нете башлай. Минибаева Қазан газ өткергішін реконструкцияла өйсе газ жіберуіне 2 топқырға артыра. Маңа қадар 2,3 миллиард куб метр болса, қазір елына 5 миллиард куба метрдан артық. Казанский зона на 50 лет имеет резерв. Но я думаю, мы будем развиваться быстрее. Но на время нашей работы точно рахата бухаешь здесь. Газа будет хватать. Газ дошел, да, поселка Гильдеева. Яңа станцияны жіберуінің файдасын бірінші етіп көршідегі Гильдеева ауылы халқы тойды. Мен шушы урам ауылына икеге айырып тұрам. Сол яқта газ болған, а оң яқта мүмкінлік жетмеген. Яңа новостройкада газ жоқ. Мен қазір газды тарталар. Подстанция түзділер. Енді жайын Гильдеева халқы тулысынша газ білен тәпін етіләші Қазандағы иқтисады предприятиелерді жеңіл сулап қоя. Богородский ғресін бұлдыры бұғалы Қазанды газ білен көбірі тәпін етігіне төгілі еминлік шараларыны ғыту да не үшін дегенде, шынки Қазан ішіндегі құрқыныш, жетіштіру объектлар алға таба юқа шаралаша қамалар шәқәр шетінде орнашашақ жыл есептен вознесение ғресі да. Түбәкләріні ғазлаштыру Россия президенті Владимир Путин тарафынан қойылған зор мақсатларының бірсе Татарстанда да реконструкция дауам етешек олды Черникова, Сакуриев станцияларын түзі қам Қазанның 5-ші ғрайысын реконструкциялы күтілі. Петреш районынан Айза Шаймарданов, Ринат Сафин, Яңаға сырқынады. Татарстан Германия қызметтәшілігі нығы Баратаев компаниялар түркімінің топ-менеджерлер әлігі илінің Deutsche Bank жетекшілігі білен ұшырашты. Селешілер көптен алып барылған, бүгін бірнеше келеш өтізеділер. Зур шетел банкын Таев нефтешкерту хәм нефт химиясы тормағындағы яңа проектларыны финансылау үшін жәлі бетерге планаштыра. Біз бүгін Таев компаниялар түркіміне этилен проект үшін кредит беру турында келіштік. Енді апрель айында түгел қарарлар белгілі болашақ. Бүгін Октаев Мюнхен шәхәрінде Сименс білен де келешу түзеді. Рәсми шарада Татарстан президент Рустам Минханов қотнаша. Келешу иқтисатқа нәрсе берешек, бұл тұруда біздің келесі тапшыруларда қорағыз. Россияда дару сифатына қората тәләпләріні қадғилатырға жиналар бұл хақта Мәскәуде Дәулет Думысының закон шығарушылар советі отырышында фикір алыштылар. Жиында Татарстан парламент рәйсі Фәрит Мұхәмәтшін де қатнаша. Депутатлар ұшырашуы бұйылы яңа форматта ауызды форум боларақ. Анда көтерілген темаларының бірсі сифатсыз медицина препаратлары, оларыны лицензиялау һәм сату. Бұл мәсәләне хәл итер түбәктегі закон шығарушыларға активлық көрсәту сұралды. Татарстанда әлі айырылышу процедурасын қатауландыру мәселесіне де әйленіп қайтырға жиналар. Федераль үзәк республиканың бұл инициативасын әлігі кері қоқты. Әмі Татарстанда ғайлен ықлығы үшін күрешіні дәуам етерге жиналар. Ғымымен, тәқдимлер күрту практикасы да актив пайдаланылашақ. Біз өзіміздің законодательный инициативаларын тағын бір пат сөйләштік. Бүгін шырашып думада өзіміздің депутатларымыз білен. Табылған форманы құплыйбыз. Ол совет законодательінің, законодатель советларының біргелеп сошы инициативаларын кірту, оның бәсін, күшін арттыра, һәм оның Дәулет Думасынан өтуінің мүмкінлігін бірме-бір арттыра. Біз бұл
форма белән, киләчәктә дә шөгырьләнергә, аның белән файдаланып эшләргә исәплибез. Татарстанлыларның тормышын яхшыртучы иң яхшы проектлар Бердәм Россия партиясының төбәк советы отырышында ел дәвамында халыкка ярдәм иткән программалар турында сөйләделәр. Партиянең Татарстан бүлеге бер юлы 2 дистәдән артык юнәлештә эш алып бара. Алар арасында төп урынны мәгариф, медицина һәм социаль тармак били. Татарстанның ел спортчылары билгеле булды. Бүген Идел буе спорт һәм туризм академиясендә узып баручы спорт елына нәтиҗәләр ясадылар. Россия президенты Владимир Путин профессиональ һәм масса күләм спортны үстерүне Россиядә халыкара ярышлар оештыруны төп максатларының берсе итеп куя. Сәләмәт яшәү рәвешен киң җәелдерү өстенлекле юнәлеш Татарстан алдынгылар рәтендә. Бүгенге чара моңа ачык мисал. Чемпионнарны Татарстан премьер-министры Алексей Песошин тәбрикләде. Ел спортчысы дигән исемгә велоспорт белән шөгыльләнүче Илнур Зәкәрин лайык булды. Ә кызлар арасында фигуралы шоу остасы Евгения Тарасова шулай ук ел спортчысы. Командалы спорт төрләре арасында Зенит, Казан җиңүче. Алар барлык турнирларда чемпионлыкка иреште. Аякта шаңғы, қолда таяқлар, Болғарда үр яңа шаңғы базасы ашылды. Ул Спас районында біріншісі президент программысы бойынша түсілген. База атнаға 6 күн ертеден кешке қадар ішлейшек, мұнда шаңғыны прокатқа алып тұрға мүмкін. Бұйыл республика бойынша шындай 11 базы сафқа тапшырылашақ, 2 атналы Кукмара районында біріншісін ашқан еділерінді. Қор барыслары хәзер Татарстан урманнарында яшәячәк. Киләсе елда Идел Камыты юлыгы территориясендә аларны үрчетү үзәге төзәргә җыйналар. Анда элегеттер хайваннар өчен табигатьтәге кебек шартлар тудырылачак. Лаеш урманнарындагы булачак үзәк урынында табигать сагында торучы танылган телевидение алып баручысы Николай Дроздов табылды. Ул барыслар таулы җир яратуын искәртте, шуңа күрә биредә кыя рәвешендәге тау барлыкка киләчәк. Проект Россия экология министрлыгы күзәтүендә, аның өстендә галимнәр советы эшли. Барысларны үрчетү үзәге Лаеш районында 2018 елда ачылырга тиеш. Ул якынча 300 миллион сумга төшәчәк. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Көннәргә соңгышлы үтсен. Исән-имин яшәгез. Ришат Тохватуллин, яңа концерт программасы 7 гыйнвар Мирный, 8 Юдина, 9 Лаеш, 10 Яшел Үзән, 11 Юнус Мәдәният сарае, 18-19 Орша, 22-си 23 Балтач, 24-и 25 Соба, 29-и 30 гыйнвар Кукмара. В Белке супер предложение! Все шубы и дубленки можно забрать без денег! Приди, выбери и оформи рассрочку без первого взноса и переплаты. Белка, Татарстан 7! Охтаныш районы Агидел дәүләт җыр һәм бию ансамбле 20 декабрь филармония концертлар залына үзенең юбилей концертына чакыра. Программада дәртле биюләр, моңлы халык җырлары. Башлана 18 сәгать 30 минутта, билетлар кассаларда. Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов эксклюзив шоу программалары белән 9 февраль Түбән Новгородта, 10 февраль Космос залында, 2 концерт, 11-е Санкт-Петербургта. 20-сеннән 30 декабрьгә кадәр Кариб театрыннан яңа ел күчтәнәше, яңа тамашалар. Уян Эдвардның гаҗәеп сәяхәте спектакленә һәм Кыш бабай белән бергәләп әкият дөньясына рәхим итегез. Знаешь, кто самая красивая? Теперь ты с гиалуроновым кремом Либридерм. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. Недостаточная физическая активность считается одним из важных факторов риска и является причиной многих серьезных заболеваний и смерти в глобальном масштабе. Как же этого избежать? Необходимо соблюдать ежедневный двигательный режим и увеличить физическую активность. Соблюдайте эти простые правила и помните, движение – это естественное лекарство. Посуда торговой марки «Мечта». Уникальный дизайн, приемлемая цена, качественное немецкое покрытие, ручка «Soft Touch», безупречное качество. Профессионалы рекомендуют. Деревенское мясо птицы и субпродукты «Васинова Казань». Деревенский бройлер 140 рублей килограмм, деревенский гусь 250, деревенская индейка 220, деревенская утка 180 рублей за килограмм. Республиканский конкурс красоты «Мисс Татарстан 2018». Кастинг 24 декабря. Приглашаются девушки от 14 до 23 лет. Телефон дирекции 29-555-49. Возрастное ограничение 12+.
Исәнмесез, хөрмәтле телевизор карауччылар. Эфирда хава торышы. Хава торышының игнашысы сезнең теләкләрегез буенча җыелмалы җиһаз җитештерүче Данил Мастер компаниясе. Тиз арада сезгә кирәкле үлчәмдә сыйфатлы аш бүлмәсе ясап бирә. Аш бүлмәсенең үз проектын китерү һәм җыеп бирү башлай. Бар тик декабр аенда гына ДМ мебель паролен әйткән очракта аш бүлмәгезгә өстәмә 25% ташлама белән заказ бирә аласыз. Данил Мастер, Казан Вастан Юрам 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Для тех, кого ждут дома. Для тех, кто привык ждать. И всем, кто не ждет, а дарит радость близким. Новогодний кредит 12% от банка «Восточный». Топ-шурный иганашисы «Восточный банка». Яхунарын сөйндерге иратушылар үшін, Яңайыл бейрамына 12% кредит тәгдемиде. Сізді Қозандағы Тожи Кезет 15, Пушкин Урамы 54, Зорги 11 адреслары бойынша күтіп қолалар. Яндекс Погода сервисы мәхлуматы бойынша, күне күншығышта бүгілме болы осына қайда ос бұлытлы хауа. Йом түмсіз, температура 10 градус олқын. Түне күншығышта түбән камы оқтаны шула бұғада йом түшімдер күтілме. 11 градус солық. Түне оқта Мензеле, әгірші Менделеевскеда шула оқ йом түмсіз. Температура 11 градус олқын. Түне оқын батышта орша, Кукмара болташта йом түшімдер болмай. 9 градус солық. Күне оқын матышта бұл ғор бош өпірәліде біраз қор бұл иқтимал, температура 9 градус олқын. Өзекте шестай нұрлы тоқсубайда ос бұлтылы хауа, йом түшімдер көтілмей. 10 градус олқын. Олды өкінерді да шулай оқ сұлық бұлашақ, жылыра кейнегіз. Иқтибар Қозанда тоғын бір бұйдор газ авто өзегі ашылды. Газ автомобилін әлікігі бәйеге сотып алырға ашығыз. Ашық урамы 7-ші йорт. Телефон 202-38-88. ГАЗ «Луидор» открыл новый автосалон. Успейте купить на выгодных условиях. 0% первоначальный взнос. Ваш ГАЗ на Гашика у нас. Автоцентр ГАЗ «Луидор» Казань. Улица Гашика 7, Сибирский тракт 59. 202-38-88. Яңа елға нәрсә бүләк итәргә белмейсезме? Кукмара сәүдә маркасының заман шаһа матур ашсу савыт сабасы һәрбер идә алыштырғысыз бүләк булыр. Кукмара белән үзегезгә һәм якыннарыгызга бәйрәм ризыкларының онытылмаслык тәмен бүләк итәрсез. Яңа елны Кукмара белән каршылагыз. Кукмара металл савыт саба заводы Россиядә эретеп куелган калын аслы алюминий савыт саба җитештерүче әйдәп баручы завод. Бирдә 400-дән артык төр товар бар. Ябыштырмай торган һәм декоратив хаталлы савыт саба. Туризм белән ял өчен кирәк ярак. Икмәк пешерү өчен савытлар һәм башкалар. Башкалабыз Казанда урыны белән кар булу ихтимал. Температура 7 градустан 9 градуска кадәр салкын. Көньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы тіргіміш бағынасының 762 мм шкелді. Хауының шоғыштырма шадымалығы 81%. Магнит бұраны күтілі, өзігізіні сақылығыз. Еларда шулай ұқ бұзлы ұқ сақылына, иқтибарлы хәм сақылығыз. Сізнің үшін тоғын бір файдалы мәхулмәд. Топшурның иғанашесі ОО «Акбарс недвижимость». Қозаның популяр тұра комплексларынан 1 миллион файда білян фатырлар тәғдімейді. Барлық мәхулмәтіні 295-77-77 телефон номері бойынша, екі «Акбарс» ұзықша домнықтару сәтіна білерге бола. Распродажа года в «Акбарс недвижимость». Скидка на квартиры от полумиллиона. Звоните прямо сейчас. 295-77-77. Такие цены только раз в году.